Қытайдың түзету лагерінде қамауда болған ұйғыр әйел Тұрсынай Зиявудун көрген қорлықтары жайлы айтты. Оның сөзінше, лагерде ұрып-соғып қана қоймай, жас қыздар мен әйелдерді күзетшілер жабылып зорлайды екен. Бұл туралы Stan.kz ақпараттық агенттігі BBC-ге сілтеме жасай отырып хабарлайды. Тұрсынай Зиявудун Шыңжаң ауданындағы лагерде 9 ай бойы қамауда отырған. Қазірде тәуелсіз зерттеулердің мәліметтеріне сүйенсек, мұндай лагерлерге миллионнан астам ерлер мен әйелдер қамалған. Ол бұған дейін қазақстандық басылымдарға сұхбат берген екен. Қазірдің өзінде әйел көрген қорлықтарының барлығын айтса, қайтадан лагерге жауып тастайма деп қорқатынын жеткізді. Әйелдің сөзінше, лагердегі күзетшілер пандемия басталмай тұрып-ақ бетперде киіп жүрген. Олар түнде келіп, ұнатқан жас қыздарды өздерімен бірге қара бөлмеге алып кетеді. Бір күні алып кеткендердің қатарында мен де болдым. Бұл менің өмірімдегі мәңгі өшпес дағы ретінде қалар анық. Ол туралы айтқым да келмейді, дейді Тұрсынай Зиявудун. Зиявудун күйеуі қазақ екенін айтады. 5 жыл Қазақстанда тұрып, 2016 жылы Қытайға оралған ерлі-зайыптылардың төлқұжаттарын тартып алған. Айтуынша, алғаш рет қамалғанда лагердегі жағдай әлдеқайда жеңіл, дұрыс тамақ беріліп, телефонмен хабарласу мүмкіндігі болған. Кейіннен әйелдің асқазанында жара пайда болғандықтан бостандыққа шығыпты. Біраз уақыттан кейін қайта Зиявудун лагерге қайта жабылыпты, ал жұбайы құжаттарын алғаннан кейін Қазақстанға өтіп кеткен екен. Қамауда болған келіншек, Қытай билігі Қазақстанда жүрген этникалық ұлттардың туыстарын әдейі мемлекеттен шығармады деген пікірде. Екінші рет лагерге жөнелткенде, ол жақта тәртіп пайда болған байқадым. Мұнда жаңадан келген әйелдердің әшекей бұйымдары түгелдей тәркіленді. Менің құлағымда сырға болатын. Сырғамды құлағымнан жұлып алды. Менмен бірге келген егде жастағы әйелдің басындағы орамалы болған үшін ішкі киіміне дейін шешіндіріп, бүкіл елдің алдында тұрғызып қойды. Байғұс әлгі жерде ұяттан кірерге тесік таппай қалды, деп қосты Зиявудун. Сөзінше, кейуананың бұл түрін көргенде көзінен жас тоқтамапты. Кейіннен Зиявудун сол кісімен достасып кеткен. Әшекей бұйымдардан бөлек, күзетшілер түймесі немесе резеңкесі бар киімдердің барлығын шешіп алады екен. Алғашқы айларда лагердегілерді үгіт-насихаттық видеолар көріп, ұран жаттатуға мәжбүрлеген. Бір күні маған Қазақстандағы күйеуім жайлы сұрау салды. Жауап бергеніме қарамастан ұрып соқты. Қорғанғаным үшін одан сайын қатыгездікпен соққыға шықты. Басында мені ауыр затпен ұрып жатыр деп ойладым. Сөйтсем, күзетшінің ауыр етігі солай тиіпті, дейді ол. Түрмеде әйел ауыр соққылардың салдарынан бірнеше рет қансырапты. Дегенмен, күзетшілер әйелдер үшін бұл қалыпты жағдай деп назар аудармаған. Біраз уақыттан кейін күзетшілер әйелдерді бірнеше түнге алып кетуді шығарыпты. Зиявудун ең басында әйелдерді басқа бөлмеге ауыстырады деп ойлаған көрінеді. Бір күні нақты уақыты есімде жоқ. Ол жақта уақыт санаудан қаласың. Мені және қасымдағы 20-дан асқан қызды бөлмеден алып шықты. Екеуімізді екі бөлмеге апарды. Әлгі қыздың дауысын мен де естідім. Оған не істегенін білмеймін, бірақ мені тоқпен азаптап, бірнеше еркек зорлады. Олар зорлап қана қоймай, бүкіл денеңді тістелеп тастайтын. Құдды бір аңдар секілді. Әр түні кемінде 3 еркек қорлайды. Бұл аздай жыныс мүшеңді, тікішегіңді ұзын тоғыратын құралмен қинайды, деп қосты қамауда болған келінше. Зиявудун әлгі бойжеткен қайтып оралғаннан кейін тұйықталып, ешкіммен сөйлеспей кеткенін еске алады. Әйел 2018 жылы лагерден босатылыпты. Онымен бірге Қазақстанда туыстары барлардың барлығы бостандыққа шығыпты. Төлқұжатын қайтып қолға алғаннан кейін ол Қазақстанға қашып, артынша адам құқығы жөніндегі ұйғыр жобасының арқасында ақшыға қоныс аударады. Қазір Тұрсынай Зиявудун Вашингтонға жақын кішігірім қалашықта жергілікті ұйғыр әжеймен тұруда. Айтуынша, лагерден шыққаннан кейін көбі ішімдікке салынып кеткен. Ол жақтан шыққан әрбір адам қайта қалыптарына келуі екіталай деген әйел азаптаудың кесірінен жатырынан айырылғанын айтады. Қытайдың мақсаты біздің, барлығымыздың көзімізді жою. Мұны барлығы біледі, деп сөзін аяқтады Зиявудун. Айта кетейік, Қытайдың солтүстік батысында орналасқан Шыңжаң провинциясында шамамен 11 миллион ұйғыр тұратын көрінеді. Тұрсынай Зиявудунның сөзін тексеру мүмкін болмай тұр, себебі Қытай үкіметі тағылған айыптаулардың барлығын түгел жоққа шығаруда. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.